Әкем 57 жылы Құндызды ауылында өмірге келген. Анам Қарауыл ауылында 61 жылы өмірге келген. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев алғаш тұңғыш рет президент болып сайланғанда біздің ауылдың ақсақалы Шәкір Әбенов бата берген. Әкем сол Шәкір Әбеновтің ұрпағы. Яғни Шәкір Әбеновтың қасында 18 жыл ма, 20 жылдай ма қасында жүрген шәкірті болып, яғни Шәкір Әбеновтың әндерін, күйлерін халыққа кеңінен таратушы. Бекбосынов Серік болсын деген. Анам екеуі енді Семей қаласында Мұқан Төлебаев атындағы САС колледжде танысқан екен, екеуі бірге оқыған. Белгілі күйші, белгілі композитор, қазақ елінің мақтанышы Секен Тұрысбеков ағамыз бар. Сол Секен ағаның үйіндегі жеңгеміз бар, бәрі бірге оқып, сол жерде танысып, араласып, құраласып, сол бір ұжым болған екен өздері. Кейіннен бүкіл әлемге танылған Қаламқас ансамблі бар біздің туып өскен ауылда, Семей қаласы Абай елінде. Сол Абай еліндегі Қаламқаста қаншама жыл қызмет атқарған. Екеуі де әнші, дуэт болып шыққан, қосылып ән айтқан. Жеке-жеке ән айтқан, сол кісілердің қасында кішкентайымыздан сахнада жүріп, бала кезімізден қазіргі елге кеңінен танылған Бекболат Тілеуханов ағамыз бар ғой. Сол Бекболат Тілеуханов ағамызға еліктеп, бүткіл айтып жүрген әндерін шамамыз келгенше домбыраға салып, айтып, сөйтіп әнші балапанға қатысқанбыз. Біз өзі үйде үш ұлымыз, Нұрболат, Ерболат және мен. Мен өзі ең кішкентайымын, ең кенжесімін. Екі ағамда өнерден алыс емес. Нұрболатқа келетін болсақ, Нұрболат қазіргі таңда Алматы қаласында тұрады. Мүлден басқа салаға кетті. Кезінде цирковый колледж бар, Алматыдағы өнер колледж. Сол колледжде Нұрғиса атамыздың класын ең тұңғыш бітірген шәкірті. Яғни Нұрғиса атамыздың көзін көрген домбырашы деп айтып мақтанып жүрмін өзім. Ерболат ағама келетін болсам, Ерболат ағам қазір Павлодар қаласында, ол да басқа салаға кетті. Яғни өнерде мен ғана қалдым. Өнер жолы әрине ауыр, ауыр жол. Ауыр жол болғаннан кейін кеткен жоқ, бірақ та әр адамның өзінің бір Алла Тағала маңдайға жазғаны болады ғой. Солай деп білем өзім. Өзім қазір Астана қаласындамын. Евразия ұлттық университетінде қызмет атқарамын. Евразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Сыдықов Бәтташұлының шақыртуымен Астанаға көшіп келдім. Аллаға шүкір, қазір осында өнерімізді дамыту үстіндеміз. Әрине, менен сұрайтын болса, әлемдегі ең керемет адам кім деп, ол әрине менің анам деуші. Қазақта айтады ғой, жұмақтың кілті анаңның табанының астында дейді. Сондықтан да кез келген адамға өзінің ата-анасынан артық адам жоқ деп ойлаймын. Үш ұлды жеткізді, өзі қазір Семей қаласында, өзі өмірге келген топырағында, сонда тұрады Семей қаласында, Астанаға да, Алматыға да, басқа жаққа да, Павлодарға да көшір алмай жатырмыз. Неге десеңіз, өзінің туған туысы бар, дос жараны бар, өзінің ортасы бар. Сондықтан да қазір сол жақта тұрып жатыр, бірақ түбі осы Астанаға келеді ғой, Алла қаласа. Анамызға енді еркелейміз. Анамызға қанша жаста болсақ та, жанұя құрсақ та, кішкентайлы болсақ та, анамыз келгенде кішкентаймен қосылып еркелеп жататынымыз бар. Ол кез келген адамға жарасымды дүние деп ойлаймын. 100-ге келсеңіз, 80-ге келсеңіз, ананың алдында, әкенің алдында
үнемі сәби екеніңіз естен шықпау керек. Анамыз енді немересін сағындым деп келіп Астанаға, болмаса біз алып барамыз, немерелерімді алып келдік. Бірақ та өз маған жеке айтып қояды ғой, немеремді мен сен сағынғаннан кейін шақырдым, болмаса келдің сен сағынғаннан кейін деп. Сондықтан да ата-ананың орнын мүлдем бөлген. Бекболат Тілеуханов ағамыздың айтқан сөзі бар еді. Ең керемет дүние не дегенде, ең керемет дүние шіркін-ай анаңның күлгені ғой деп. Сондықтан да әр мұсылманның, әр қазақтың, әр азаматтың анасы үнемі күліп жүрсе екен деп тілеймін. Өнерден қазір мені өз өнер адамы ғой. Өнер адамы бола тұра басқа саламен кетті. Қазір ол кісі үнемі анау баласы атқа шапса ата-анасы тақымын қысады дейді ме? Үнемі тақымын қысып отырады үйде. Экраннан көреді, радиодан естіліп жатамыз. Анда барып келдім, мында барып келдім деп сөйлесіп қал жағдайын біліп тұрамын мен. Сол өзі үнемі бір қазақ елінде бір өнеріне мынандай ғып үлес қоссаң, мынандай ғып үлес қоссаң деп мен үшін ізденісте жүреді, мен үшін басқа ойларда жүреді. Анам қазір өнер жолында жүргеннен кейін мен үнемі маған өз ақылын айтып, өзінің үлесін қосып жүреді. Осында SAS колледжді бітіріп өзім Семейдегі, осында Астана қаласында музыка академиясына оқуға түскенде үнемі анамның жанында өскен баламын. Сүт кенжесі болғаннан кейін әрине сағынып тұрамыз. 3-4 айда ұрланып, сабақтан шығып, анама айтпай, анаң айтсаң ұрсат, анама айтпай пойызға отырып кетіп болатын. Есік қағып тұрғанда маған тауыздайтын шыны керек, өйткені мен Астанада оқуда жүрдік. Иә, Семейге үйге барып тұратынбыз. Ол әрине сағыныш, ана мен баланың махаббаты. Ана мен баланың махаббатына жалпы ешқандай махаббат жетпейді деп ойлаймын. Тура сондай махаббат болса, еліңе, жеріңе, мұсылмандарыңа, қазағыңа деген сондай тура махаббат болса керемет болар еді. Ана мен баланың махаббатын Аллаға шүкір әлі де татып келеміз. Анамыз аман болсын, анамыз 100 жасасын деймін. Қанша өнерде жүрсек те, қандай жерде сапарда болсақ та, гастрольмен жүреміз, концертпен жүреміз, шет мемлекеттерде жүреміз. Сол кезде міндетті түрде бірінші аман есен жеткенімді, концертке қалай шыққанымды, концертке шыққалы тұрмын деп бірінші әрине анама звондаймын. Анама телефон шалып, анамды қуантып, қазір жақсы болды ғой, сотка дамыды ғой, фотоларымды жіберіп, сөйтіп қуантып тұрамыз. Әке шешемнің руына келетін болсам, әкем тобықты, тобықтының ішінде нүрке. Анам да тобықты, тобықтының ішінде сақ, сақ тоқлақ. Нағашыларым да өнерден алыс емес. Нағашыларым жалпы Абай ауданы Саржал ауылынан. Әкем жағы Абай ауданы Құндызды ауылынан. Құндызды мен Саржалымды құда болып отыр ғой енді. Мен қалай жанұялы болдым? Мына анамыз, мен шабыт фестиваліне қатысам, студентпін өзім, музыкалық академияда. Сөзі дос балаларым Мадинаны үйдегі жұбайымды сыртынан көрсетті. Міне, болашақ келініңіз апай, көріңіз, сыртынан танысыңыз. Айбек өзі сізден рұқсат сұрайын ба деп жүрген, сізге көрсетемін ба деп жүрген, бірақ көрсетпеген шығар, енді біз енді достар болғаннан кейін сыртынан көрсетіп қояйық деп. Сонда анам келсем, сабақтан келсем, комнатада тұрамыз ғой, енді студентпіз. Комнатаға кірсем, Мадина екеуі шай ішіп отыр, екеуі бір бірін танымайды. Сонымен күлім, не істеп отырсыздар? Сөйтсем, әй Айбек дейді мамам, анам, әй Айбек, осы қызды келін қып алып келсең, ақ сүтінді ақтағаның деп білемін деп. Сол кісінің бір батасы бар, екеуміз көп ұзамай 2 жылдан кейін ба жанұя құрдық. Қазір Аллаға шүкір 4 балам бар, бір 3 қызым бар. Астана қаласында тұрып жатқан жайымыз бар. Анамның алдын кесіп өтпейді келін бағасы. Аллаға шүкір деймін. Анам жалпы менің үлкен ағам Нұрболат деген жаңа айтып кеткен. Ол апа мен атаң қолында сол үйде өскен. Анамның қолында Ерболат деген ағам екеміз болдық.
Сон қазір күледі ғой. Үлкен ағамның жеңгем бар ғой, үлкен ағам үйіндегі жеңгеміз. Ғалия. Сол Ғалияны күледі. Менің абысын ағам Ғалия. Ерболаттың әйелі екінші ағамның үйіндегі жеңгемізді менің қызым дейді. Енді анамда қыз жоқ, біз ұшылымыз ғой. Біздің үйдегі келінім нағыз келін дейді. Өйткені үлкен келіні абысын болса, ортаңғы келіні қызы болса, қызды сағынып жүргенде келіп түсті ғой қолына екінші жеңгем. Үшінші келінім нағыз келін дейді. Ол біздің үйдегі жаңағы менің жұбайым. Үшеуін сөйтіп бөліп алған. Жаңағы келіндермен өте керемет қарым қатынаста. Аллаға шүкір, жалпы келін мен ененің ортасындағы деген дүниені мен осы уақытқа дейін түсінбедім. Келін мен ененің ортасындағы дүниені көрмедік қой. Екі жеңгемде алдын кеспейді. Жүгіріп шығып, о бастан танысқан күннен бастап анам деп, мамам деп атап кетті. Біздің үйде келіні де Аллаға шүкір, енді ондай дүниені бір мақтанып айтатын дүние емес. Әр қазақтың шаңырағында болып жатқан дүние деп білемін. Бірақ дей тұра, қазіргі жастарды қарасаң, өзімізде жаспыз ғой, бірақ ене мен келіннің ортасындағы дүниелерді естіп келе жағам ұстап жатамын. Біздікенді білмеймін, ауылдың, қазақтың менталитеті, ауылды өскеннен кейін ба, өзінің анасынан жоғары қоятын сияқты. Ол әр қазақтың қызына берілген тәрбие осындай болса, жанұя өте керемет мықты тірегі болып сақталады. Неге десеңіз, қазақта беталдайтпаған ғой, абысын тату болса ас көп дейді. Абысындар бір абысын деп те қарамаймын. Бір апалы сіңілі сияқылды өздері бір-біріне. Біз сияқылды жаңағы Нұрболат, Ерболат, үшеуміз сияқылды, бір үйдің баласы сияқылды. Анам келсе жаңағы үш ұлдың, үш қыздың анасы сияқылды. Мысалға, Аллаға шүкір, тіл көзім тасқа, келін балалары анамның көңіліне шығып жатыр деген ойдамын. Осы беті жалғаса беретін болса, ертең ұл өсіріп отырмыз, қыз өсіріп отырмыз, олардың да көрген тәрбиесі осы болады. Әр мемлекетте тұратын жаңағы жанұядан басталады деп айтады ғой. Жанұяң кішігірім мемлекетім. Сондықтан да жанұяң мықты болса, бала шағаңа берген тәрбиең мықты болса, қазақтың болашағы мықты болады деген сенімде. Мектеп кезінде беспен қызылға бітірдім деп өтірік айтпай ақ қояйын. Ел қатарлы үште бар, төртте бар, бесте бар оқыдып. Сол кезде бір көшеден мамамды, анамды көріп қалады екен, бір мұғалім. Біздің класс жетекші болған Нәзігүл апайымыз. Нәзігүл апайым әлі соны айтып келе жүреді. Анамды ұстап алады екен, айтады екен, ана Айбекке айтсаңшы. Айбек төртке түсіп қалды. Енді осы бет жүре береді, мұса ертең сабағы нашар болып кетеді деп. Сөйтсе анам айтатын көрініп, Айбекке тиіспеңдерші, ол өнер адамы болады. Ол математик болады ғой десем, сол Айбек бек болсын деп жазалса болды, сол өнер адамы болады. Соны күледі ғой қазір сол ұстаздарым. Сенің анаң кезінде өстіп айтушы деп, Аллаға шүкір, сол өнер адамы боламыз деп армандадық. Өнер адамдарының ұлы болғаннан кейін өнерде жүруге біздің қақымыз бар деп білемін. Ол кісі үнемі көлікте жүрсек те, үйде ас ішіп отырсақ та, жаңағы теледидар көріп отырсақ та, үнемі ақылын айтып отырады. Ол аналық парызым деп біледі өзі. Айбек, мына жерде былай сөйлепсің, былай сөйлегенше біраз тыйсаң осындай сөздерді деп. Енді кейде өнер адамы болып еркелеп те кетіп жататын кезіміз болады, шыны керек. Қатеде болып жататын адам баласы көш жүре түзеледі дейді ғой қазақ. Адам баласы болғаннан кейін мен шатаспаймын, мен мүмкін емес қате айтуым деген екен. Сондықтан да анамыз әлің көшек, анам ұстаз. Өмір бақи ұстазында болып жүреді деген сенімдемін.